Ахмеджетнан Ишгалжилер Махкемесі Радио Свободанын штаттан тыш журналисті Владислав Есипенканын давасына бақмаға девам етті. Бұл сефер қапалы режимде ФСБ хадимлеріні оперативжі хадим Коровин ве эксперт Галкинны сұрғудан кечіргенлер. Эвел хабер етілгенне көре ФСБ хадимынан махсус мейданында сақланған Есипенканын арабасындан видеорегистратор ғайып болған. Коровин оны тинту девамында көрмеген айтқан, ләкин оператив видеода регистраторның теллері көріне. Эксперт есе шашмалаған журналистын машинасында насыл патлайджи тапылғанны аңлатып оламаған. В итоге он договорился до того, что назвал гранату с переделанными там какими-то определенными составными частями миной. Ну, конечно, я его спросил, почему в заключении не было включено такое понятие, как мина, что если уже там привязана некая леска и имеются какие-то такие дополнительные, чисто косметические доработки, что это уже не граната, а мина. Ну, что ее нельзя, что ли, по назначению использовать. Он сказал, что, ну, просто образно привел такое понятие для того, чтобы было всем участникам понятно. Но, естественно, нам, как стороне защиты, было совсем непонятно. Породило дополнительные вопросы, которые ему начали задавать, и он, опять же, на мои вопросы он фактически не ответил. Владислав Есипенко мартынан 10-да Қырымда Тарас Шевченконың doğған күніне бағышланған тедбірден соң тұтылды. Радио Свобода мұхбиріні ишгалжилер қанунсыз шекілде силә ішлеп шығарылмасында ве Украина истихбаратының ишбірлік еткенінде қабатлай. 12 күнлік апыстен соң азат етілді. Қырым бірдемлігі координаторы Дилябир Меметов Жанкойнан вақтынже тұтылып изоляторындан шықты. Ишгалжилер оны күтлеви тедбір кечірулев қайделері бозылмасында қабатлады. Обырчоқ Қырым татарынен берабер ноябрьнан 23-шінде адвокат Эдем Семедляевны қаршыламаға шыққан еді. За это время я очередной раз убедился в том, насколько сплоченный, насколько сильный, насколько могучий наш крымско-татарский народ. Аллаха шукурлер олсын, на протяжении всего этого времени я полностью был обеспечен наилучшей едой, какую только можно представить себе в тюрьме. Моя семья постоянно была под опекой и заботой джемаата. Тек азат етілген соң Дилябер Сафдашы Мустафа Сейдалиевке низбетін яңа дава башлатылғанны білді. Дилябер Меметовның сөздеріне көре ишгалжилер бойлы шекілде Қырым татар халқыны қиынамақта ве устунден қылынмақта. Вы хотите сломить нас этим? Вы хотите нас этим самым оскорбить? Знайте, что у вас это никогда не удастся. Все, что вы бы ни делали, и история нашего народа тому пример, никому не удавалось сломить и поколебить наш народ. Мы, Аллаха шукур, выстояли. Аллаха шукулер, мы сплочены друг к другу. Арестовывая одного, выходят десятки людей. Сколько бы суток, сколько бы штрафов вы нам не давали, вам не удастся нас усмирить. Назирлер шурасы яқын вақытта Русия тежавузы Қырым ве Донбасс ишгалына танымаған Украин саясетчілерінің месулетлікке чекмек үшін қанун лейхасыны уйғынлаштырып юқары шураға бермелі. Мұны баш назир Денис Шмыгаль хабер етті. Оның сөздеріне көре бұл қанун лейхасы Қырым ишгалына танымаған Донбасста Русия тежавузы дегелде ватандашлық женкі дегенлерінің месулетлікке желп етмелі. Бөле чықышлар үшін месулетлі инсанлар 17-ден 34 bin гривнаға қадар пара жазасыны ала біле. Чықышлар текрарланса пара жазасы 51 bin гривнаға қадар арта біле. Всі наші та іноземні політики, які розповідають про нібито громадянську війну в Україні, не про український Крим, вони мають нести за це відповідальність. І це точно не про свободу слова, а про сприяння агресору. На жаль, навіть на 8-му році війни в Україні знаходяться політики, які цього не розуміють, тому будемо пропонувати зміни в адміністративний кодекс щодо відповідальності за публічне заперечення агресії Російської Федерації проти України, за спроби легітимізувати окупацію наших територій. Закон стосуватиметься саме політичних діячів. Впевнений, що Верховна Рада підтримає таку ініціативу.
Лондон Украинаның Русия тежавузы тоқтатылмасы чағыруыны ешіті біріншілер сырасында сесленді. Бұны Украина тыш ішлері назиры Дмитро Кулеба Бүйік Британияға барып, музакерлер кечірген сон қайдетті. Esas мевзулар арасында бизнеснан іш бірлігі, арби іш бірлік арттырылмасы ве Русияге қаршы яңы санкциялар азырланмасыдыр. Назир Кулеба айтқанына көрек Бүйік Британия бірінші оларақ адымлар япмақтан қорқмай. Бұны Украина пек дестеклей деді. Лондон якраз показово готовий робити кроки, готовий проявляти ініціативу. Ми вчора говорили про те, як готуються санкції проти Російської Федерації, і про те, як ми будемо поглиблювати військово-технічне співробітництво між Україною і Великою Британією. І взагалом, як ми будемо зміцнювати безпеку в Європі. Кулеба қайдеткенне көре Украина тыш ішлері назірлігі Бүйік Британияның баш назирі Борис Джонсон келечек сене Украинаға келмесі үшін тешкілі меселелерінен уғрашмақта. Бұнен берабер екі мемлекет арасында виза режимі лягу етілмесіні музакере етелер. Я чесно скажу, це не буде простий шлях, це не буде швидкий шлях, але ми будемо цим шляхом невпинно йти. Тому що цей бастіон, чи ця стіна, візова стіна, вона має бути зруйнована. Цивілізовано, акуратно, без жертв і руйнувань, але сусідніх будівель, але зруйновано. Українці мають вільно їздити до Британії, але вони завжди раді бачити більше британців в Україні. Рус işgalcilері 6 кере атешкес режиміні бозды. Украина арбилері арасында ғайыплар yok. Оғыз штабында қабер еткенлеріне көре артиллерия тіртібатлары қолланылмаған Амаданец, жеварында олған Новоалександровка, Светлодарск, Луганск ве Нью-Йорк қасабалары гранатове құршынаты жетіртібатларынен ұжым етілген. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили противника припинити обстріли. З початку доби, станом на 11 годину, порушення режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Кечкен күндевамында Украина қытасында 12 бен инсанда чин вирусы белгіленді. 465 хаста хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Хасталарының ең чоқ сайысы Одесса вилайеті ве Киев шерінде қайдетілген. Украина бойынша бұйықлерінің %39-ы вакцинацияның толы курсындан кечкен. Ең алчақ көстергічлер Волынь, Ивано-Франковск, Черновцы ве Закарпаття вилаєтлерінде. Станом на 9 грудня кількість проведених щеплень вже перетнула позначку в 26 мільйонів. З початку вакцинальної кампанії 45% дорослих українців отримали принаймні одне щеплення проти COVID-19, а 39% завершили курс імунізації. Украина кімлері мемлекет бойынша коронавирусынан дельта штамы тарқалғанны қайдеті, омикрон штамы да белгіленмеген. Закликаю кожного не поширювати недостовірну та маніпулятивну інформацію щодо штаму омікрон. Кожне повідомлення про те, що вакцина неефективна проти нового штаму, забирає шанс на життя у тих, хто досі не захистився від COVID-19. Поява омікрону лише свідчить, вакцинація необхідна, адже нові мутації з'являються там, де низькі охоплення щепленнями. Акимиет ашыланғанларға 1000 гривна айырылуф низамына таздықлады. Президентнің бұтеші бұса мелге кечірілмесі үшін бюджеттен 11 миллиард гривна айырылды. Бұл параларны алмақ үшін дия иләвесінде ешіл сертификат олмаса, оның генерациясына япмақ керек. Сон епитримка бөлігіне кечіп, бронжилер сырасында параны алмақ үшін Аризана декабрінің 19-дан 29-на қадар бермек керектір. Бұл параны чықарып алмаға, яда біревге йолламаға чаресіздір. Найближчі дні вже з наступного тижня буде запущена бета-тест-послуга Міністерством цифрової інформації. Для отримання послуги українці зможуть оформити відповідні віртуальні картки, які будуть розроблені спеціально для виплат. Це карта e-підтримка. Оформлення цієї картки безкоштовне і без жодної плати за обслуговування. Витратити 1000 гривень можна в категоріях бізнесу, що найбільше постраждали від карантину – це креативна, транспортна і спортивна галузі.
Ишгалчылар 508 инсанда чин вирусы белгіленгенін кайд етелер. Ең азындан 34 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Бұл рақамларға инанмаға олмаз дейлер Украина президентінің Қырымдаки даими темсілжілігінде. Темсілжінің бірінші муавина Дарья Свиридова кайд еткеніне көре, ишгалчылар көстергічлеріні 5 кереге эксілте. Оның сөздеріне көре, соңки 2 ел девамында Қырымда өлгенлерінің сайысы баяғы артқан, ама ишгалчылар оларының өлім себеплеріні гізлемекте. Останні 2 роки ми спостерігаємо страшну тенденцію збільшення смертності, атипічного збільшення смертності на окупованих територіях, населення наших окупованих територій Криму. І, звичайно, на жаль, ми пов'язуємо це в першу чергу з тією прихованою смертністю, викликаною захворюванням на COVID-19 і погіршенням в зв'язку з цим, суттєвим погіршенням загалом якості надання медичних послуг на окупованій території. Социал-демократ Олаф Шольц Алманияның яңы 9-нчы канцлері olarak ант беріп вазифесіні бежері башлады. Böyle етіп, консерватор Ангела Меркельның 16 йыллық укымдарлығы екінленді. Це, можливо, одна з найпрекрасніших робіт у світі – брати відповідальність за цю країну. Від щирого серця бажаю вам успіху на цій посаді, а також успіху нашій країні. Алмания канунларына көре парламент сайлаулары кечірілген соң канцлеріні депутатлар сайлай. Шольцның намзеті үшін 395 рей берілді. О сайланмасы үшін ең азындан 369 рей зарур еді. Оның намзетіне о темсіл еткен социал-демократик фырқасының азаларындан ғайры ешшілер ве сербес демократик фырқаларының темсілжілері де қол тұтты. Бұл фырқалар Бундестагда укумдарлық еткен коаліція құрды. Шановна пані Меркель, шановна канцлер, хочу подякувати вам за вашу роботу протягом останніх 16 років. Поки ви були канцлером цієї країни, це були великі часи. Шольц социалистлер сырасына да 1975 сенесі мектепте оқуғаны вақыт қошылды. Инаугурация тедбірінде бар күчіні алманларының аманлығы үшін сарф етмеге шандырды. Ама ант бергені вақыт айтылған таңры маңа ярдым етсін ебаресіні құлланмады. Сұрауларға көре алманларынан чоқысы бұл коалиция 4 йылға бармаздан дағылар деп түшіне. Сұралған инсанларынан чоқысы Шольц тек 4 йыллық мұддет бұл вазифеде чалышып олар деп түшіне. İnsanlarının tek küçük kısmı o da Merkel gibi devamlı hükümdarlık edeceğini umut etti. Пекинде кечірілежек қыш олимпик ойынларына дипломатик бойкот еп тарқалмақта. Башта Америка Бірлескен Девлетлері илан етті. Сон Австралия ве Яңа Зеландия қошылды. Енді есе Канада ве Бүйік Британия лидерлері. Бұл мемлекетлер олимпик ойынларына спортшыларына yollayacak, ама итибарлы мұсафирлер еті ойынларына зиярет етмейecek. Бұл Қытайда инсан ақлары бозылмасына жеваптыр. Як і наші партнери у всьому світі, ми дуже стурбовані тим, що китайська влада постійно порушує права людини. Як я сказав раніше, ми не підтримуємо спортивного бойкоту, але посилати міністрів на зимову олімпіаду теж не плануємо. Чиновники австралійського уряду не поїдуть на ігри у Китай. Туди вирушать лише австралійські спортсмени. Қытай Австралияның ең бүйік тижарет ортағы. Жевап оларақ жидді тедбірлер құлланмаға ишандыра. Пекин ве Канберра арасында мұнасибетлер бұндан евел бозылды. Австралия кеметі ось 5G ағларында Huawei технологиясы құлланылмасыны ясақ етті. Бұнен бәрабер коронавирус пейда олмасының мұстақыл тақиқатыны кечірмеге талап еткен еділер. Ғарып мемлекетлері Қытайна Цинзянь бөлгесінде яшаған уйғурлар тақып етілмесінде қабатлай. Белі олғанна көре сөзде профессионал азырлав мерkezlerinde, gerçekten ise türmelerde 1 milyonға яқын мұсылман bulunmakta. Қытайда дегер азғынлықлар да басқыға ұғыратыла. Дүнияда ең бүйік vicdan мабуслері olarak Falun Gong медитация темсілжілері танылмақта. Бұнен бәрабер тибетлілер ве христиан азғынлығы басқыға ұғыратылмақта. Мұстақыл трибуналының мәліметіне көре бұл азғынлық темсілжілері органлар алынмасы құрбанлары ола. Түркияде яшаған уйғурлар дигер мемлекетлеріне де Америка Бірлескен Девлетлері башлатқан бойкотқа қошылмаға чағыра. Китай сьогодні здійснює геноцид уйгурів, вбиваючи мільйони людей. У такій ситуації безглуздо проводити там Олімпійські ігри. Це ніби висловлюєш зневагу до всього людства.
Қытай бөле бойкотны оңайсыз бір сияси туруш деп адландырып, жауап olarak қаршы тедбірлер қолданмаға ишандырды. Халқара олимпик комитеті бөле сияси меселелеріні изатламақтан ваз кечті. Комитет президенті ич бір тарафқа қол tutmayım деп четлеше.